Адам баласының иман ахуалына тікелей әсер ететін мекендердің бірі мешіт. Мешітте пенденің жаны жай тауып керемет күй кешеді. Аллаға шүкір, қазіргі таңда еліміз бойынша әрбір елді мекенде құлшылық үйлері жетерлік. Алматы облысындағы бір ғана Қаскелең қаласында 9 мешіт бар. Солардың бірі Лабақ ата мешіті. Оны сыртынан қарасаңыз, бір түзу салынған сияқты. Бірақ ішіне кірсеңіз, бір кеменің ішіне кіргендей боласыз. Және де бұл мешіттің бір ерекшелігі, бұнда ұстындар жоқ. Ұстыңсыз тұрғызылған. Міне енді осыны сәулетшілердің жаңағы осы мешіт салып атқан кісілердің жаңағы несі тапсырмасымен сәулетшілер орындаған екен. Жер көлемі аз, сол үшін осы мешітті барынша кең қып салайық. Ішіне адам сыйымды болсын деген ниетпен осындай тапсырманы алған екен сәулетшілер. Міне өздеріңіз байқап отырсыздар. Мешіт имамы. Мешіттің бас имамы Оразалы Сағындығұлы деген азамат. Мешіт ашылғалы бері ол осында имамдық қызмет атқарады. Бұдан бұрын Оразалы бауырымыз еліміздің бірнеше мешітінде дін қызметінде болды. Қарамағындағы көмекшілерімен бірге көптеген сауапты істер атқарып жүрген азамат. Одан кейін жаңағы ауызашар өтетін жеріміз, дастарханның барлығы жақсылап сүртілсін. Ыдыс аяқтардың бәрі таптинақтай, таптаза болу керек. Енді қазір осы гүл жағын реттесек, сонымен бәрі ойдағы деп болады. Жақсы. Асырмен өйткені шам намазында ауызашар болады. Дұрыс. Қазір асырмен шамнан кейін бір жарым сағатты соны қамтып, барынша балдар сауаттарын ашып алу керек иншалла. Мен енді Аллаға сансыз шүкірліктер деймін. Осы жерге міне 2013-тің желтоқсаны мешіт ашылғалы бері осы жерде қызметтемін. Осы жерге келгелі осы жамағаттың жақсы қарсы алуымен, жамағаттың ықыласымен осы мешітіміз Аллаға шүкір өте жақсы қызметін атқарып келе жатыр. Ислам университетінің ұстаздары келіп сабақ береді. Шам намазынан құптанға дейін. Жұма күндері жұма намазда осы біздің белгілі өзіміздің жаңа мына дін адамымыз Мұхиддин Иса уағыз айтады. Оның бәрі енді игілікті жүрістің бәрі мына бір адамның қолынан емес, негізгі оны басқарып отқан мына мешіттің имамы Оразалы, соның айналасындағы көмектесіп жүрген жастар, жігіттер және мешіттің жамағаты жақсы. Мешіт мекені. Лабақ ата мешіті Қаскелең қаласына төменгі жақтан кірген адамға оң жақтан көрінеді. Бұрынғы Плада консервный мөлтек ауданының қақ ортасында орналасқан. Достық және Абылайхан көшелерінің қиылысынан орын тепкен Алла үйінің қақпасы ертелігеш құлшылық етем деушілерге айқара ашық. Осы мешіттің жанында үйіміз жақын. Бұл мешітіміз 2013 жылы ашылды. Бұл ашылмастан бұрын бұл жерде бір жекеменшік үй болатын. Ол үйді Әлдеқуат деген ағамыз сатып алып, осы жерден мешіт салды. Жамағаттың дұғасыменен, Құдай Алла Тағаланың қалауыменен медресе салып жатырмыз. Оны да осы жамағатымыздың бір мүшесі бізге не қылды, берген медресенің орын. Сәзі енді сол, қазір асханасы бітті, енді мұна жағынан балалар оқитын нелер, сыныптар салынып жатыр. Мешіт атауы. Алла үйінің Лабақ ата деп аталуының белгілі себебі бар. Өткен ғасырда өмір сүрген Лабақ есімді қария дін ілімдерін насихаттаған жанашыр кісі болған деседі. Ал осынау зәулім құлшылық үйін тұрғызып отырған әулет сол Лабақ ақсақалдан тарайтын ұрпақтар екен. Мешіт ашылып, ел игілігіне берілген шақта тұрғындар оның осы атпен тіркелуіне қарсы болмаған. Осы мешітті салсақ, осы Лабақтың балдарынан, Лабақтың шалдарынан осы мешітке келіп, бір маңдайлары сәждеге тисе, менің арманым жоқ деген арманы бар екен жаңа ақсақалдың. Содан сол кісінің арманы орындалсын деп, соны Лабақ ата деп, ұлдары соны сондай ұсыныс қойып, оны халық қолдап, сондай ат қойылған. Мешіт тарихы. Мешіттің іргетасын Алдақуат есімді ағамыз бастапты.
табаны құйылып, қабырғасы көтерілген шақта жұмсалып жатқан қаражаттың түбі көрінеді. Оның үстіне бұл кезде Алдақуат ағамыздың денсаулығы сыр бере бастапты. Жеке өзі бітіруге өмірі жетпесін байқаған ағамыз бүкіл Лабақ әулетінің құрылыс басына жинаған. Өз ұлдары және ағайын туысы бір қолдан жең бір жағадан бас шығарып, мешіт құрылысын аяғына дейін жеткізген. Бұл 5 жыл бұрынғы болған оқиға. Орын тегістеп, енді фундамент құятын болды. Сол кезде шал айтты, егер де елер қаражатына жетпесе, мен өзім алтын алқа иегерімін де, маған жері беріп еді көшпегеннен кейін. Сол шал трактор бар еді. Солардың бәрін сатып, осы мешітке жіберді. Сөйтіп басты, бірінші сол фундаментті құйып атқан кезде, ұстабалдар бізді шал екеуімізді ертіп алып келді. Әкеліп, мына бірінші кірпішті сіздер қалаңыздар деп сөйледі. Содан шал қалады, 8 кірпішті қалады шал, өз қолымен, осы арғы мына бұрыштан бастап. Сосын мен шақырып, мен яғни 10 кірпіш қаладым. Сөйтіп содан кейін бастап кетті, жерді қазып 1,5 метр фундамент қойып, үстіне фундамент қойып бастап кетті сон. Негізінен мешіт құрылысының орнында 2 тұрғын үй болған. Мешітке деп жер іздеген ағамыз қаланың орталығынан 2 үйдің қатар сатылатынын көріп, балаша қуанған. Балдарын бәрін шақырып алып, сіздер қолдарыңа ақша түссе, анау ресторан, анау мынау салам демей, мешіт салыңдар. Мен сендерге жәрдем беремін. Орын мешіт салатын жерді алып берейін. Деп сөйтіп балдарына айтты да. Алып, сонан кейін балдарды шақырып, балдар, күйеу балдар бар, бәрі стройкада істейді, аяқта істейді. Жораларын шақырып, балдар барлығы келіп, осы мешіттің орнын таза белгілеп, бастады, үйді бұзды. Үйді бұзып, мына есті алдындағы үш комнаты үй бар, Құран оқитын жер ар жағында, соны салды бірінші рет. Мына сатып алған үйді бұзып. Мешіт сәулеті. Мұнда бір мезетте 1000-ға тарта кісі намаз оқи алады. 2 қабаттан тұратын құлшылық орны жазда салқын, ал қыста едені жылы. Еден демекші, жайнамаз етіп төселген арнайы кілемде 28 сапты санап шығуға болады. Мешіттің биіктігі 10 метр, ал кеңдігі көңілге қуаныш ұялатады. Бұл мешіттің салғанына қазір 4 жыл болды, құрылысының біткеніне. Бұл игілікті шараға осы жерде Алдақуат дейтін бір ақсақал болған, иманды болған қайтыс болып кетті, мешіт бітпей, соның күш көмегімен қала берді, осы халықтың қаражатына, жиналуына мешіт салынды. Бұл игілікті жақсы шара. Сол 4 жылдан бері 5 намаз оқылады, айт намаздар оқылады. Ал енді сол 4 жылдың бер жағында өткен осы 4 рет Рамазан айы болды, Рамазанның айының бәрінде ауызашар болады. Оның үстіне осы мешітте игілікті істердің тағы бір, мына жастар, балдардың арасында бір пара, 30-шы параның жарысы өтті жас балдардың арасында аудан бойынша. Мешіт жамағаты. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Лабақ ата мешітінде 5 уақыт намаз жамағатпен оқылады. Мұнда келушілер негізінен жергілікті тұрғындар. Үлкеніне құрмет, кішісіне ізет көрсететін ағайынның өзара татулығы көрген жанды таңғалдырады. Себебі Алла үйіндегі дін қызметкерлері әрдайым ынтымақ пен бірлікті насихаттап келеді. Осыдан болар, мұндағы 5 уақыт намазға мешітке қарай ұмтылады. Жұмыла көтерген жүк жеңіл болады дегенде, осындай бірігіп бір ауыздан жұмыс атқарып жатқан жайымыз бар. Болашақта да осы жұмыстарды жалғастыра береміз деген үміттеміз. Әлхамдулилла, әрине жамағатымыздың арқасында мешітке келген әрбір жамағат осы мешіттің ішкі тәртібіне әрине өздерінің көңілдері толып жатады. Қандай жағдай болсын, қандай жағдайларда да олар бізге әрине қолдау көрсетіп отырады. Мына жамағатымыз Аллаға шүкір 5 уақыт намазда келіп, міне әсіресе осы Рамазан айында міне жамағатымыз 4-5 қатар болып, жарты мешіт болып, Аллаға шүкір толып
толық оқимыз. Міне осы жамағатымызды басқарып отқан міне оразалы имамымыз, Алла разы болсын, бұл кісіге барлық шараларды басқарып, өте өте жақсы басқарушы болып, міне имамдық қылып осы мешіттің басқаруында 5-6 ай уақыт болып қалды. 5-6 айдан бері осы мешітте, Лабағата мешітінде жұмыс істеп жүрмін, қызметті атқарып. Бас имамымыз оразаға, одан кейін Бақытжан екеуміз найыппыз. Кім Руслан деген бауырымыз бар, ол азаншы. Мешіттегі дәрістер. Біз Лабағата мешітіндегі түсірілімді бейсенбі күні жасадық. Бұл күні Бақытжан ұстаз мектеп жасындағы шәкірттерді қабылдайды екен. Бұдан бөлек кешқұрым, ақшам мен құптан намаздарының арасында ересек адамдарға да дәрістер бекітілген. Білім алуым деп келген адам көп негізі. Жастардың өздері де. Ол жастарды да Құранға, араб тіліне өзімізді білгенімізше үйретіп болдыймыз. Яғни осы балалардың бастапқыдан бастап, әліппеден бастап, одан кейін әр әріппен қалай оқылу керек, тәжвидпен соның бәрін үйретіп, осы балалардың иншалла жалпы Құранға оқуына иншалла алаң қалауымен себепкер болып жатырмыз қазір. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Жалпы бұл тек қана жас балалардың несі емес, оқитын орны емес. Бұл жерде кімде кім араб тілін үйренемін, Құран оқимын, үйренемін деген адамға біз осы мешітіміз өзіміз әрдайым дайынбыз. Яғни тек қана жас балалар жинап Құран оқыту емес, кім егерде қалайым десе, кім үйренемін десе, кім араб тілін, Құранды асылынан, Құраннан оқимын деген адамға біз әрқашанда өзіміз көмек беруге дайынбыз. Жаз айларында еліміздегі барлық мешіттерде балаларға арналған діни сауат ашу курстары ашылатыны белгілі. Лабағата мешіті де бұл ізгі бастамадан сырт қалмаған. Шәкірттердің арасында Құранға енді түскендер де, бірнеше сүре жаттап, жаттаған сүрелерін пысықтап жүргендер де бар. Солардың бірі 14 жастағы Абдулла. Менің жасым 14-те. Мен Керімбеков мектебінде оқимын. Ақшамда бізде ұстаздар келіп дәріс береді. Дәрістен кейін ұстаздар қалып бізге шәкірттерге Құранын үйретіп, шәкірттер Құран тапсырады. Мен 29 парыштан Құранды бітірейін деп қалдым иншалла. Жастарымыз діни сауатты болсын деген ниетпен Алладан көптеп дұға қылған еді. Соның нәтижесінде міне тура мешітімізге қабырғалас болып тұрған, көршілес болып тұрған ғимаратты Алланың қалауымен сол ғимарат осы мешітке медресе болып келіп жатыр. Енді сол мақсатымыз сол ғимаратты жөндеуден өткізіп, иншалла сол жерден білім ортасы болып, сол жерден жастарымыз тәлім тәрбие алып, Құран жаттайды ма деген сондай үміттеміз, сондай мақсаттарымыз бар. Хадистердің бірінде қандай да бір кісі дүниеден осса барлық әрекеті тоқтайды. Тек үш амалының сауабы оның артынан үздіксіз барып тұрады делінген. Солардың бірі жария садақа. Соңында сауабы үздіксіз барып тұратын мешіт қалдырған Алдақуат ағамызға да, оның ісін жалғастырған Лабаға әулетінің басқа ұрпақтарына да Раббымыз разы болсын демекпіз. Алла Тағала әрбір мұсылманға осындай ауқымды істердің басында жүруді жазсын.